В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/aida. Топшырылмаган хотлар. Искендер. Дусларча язылган жылы хотың үшін рәхмәт. Мин аны қуат-қуат уқыдым. Күз алдымда айрылышқан күндегі бұзық көңілді Искендер түгіл, 8 ел элек сізнің шешегіз нинди юмшақ, нефис деп келіп танышқан Искендер еді. Нинди матур истелік. Әйе, менің бірінші мәхәббәтім де, кішілер білен оралаша башлаудан туған бірінші шатлығым да сиңа, сенің білен танышу уақытына бәйлі. Менде яңа хисләр тудырған бұл қадірлі минутларыны мен бик еш іске алам. Тұрмышның тискері, усал, шоқ шияқлары білен күрешкенде, туңсам, орысам, шул рәхәт минутларыны хәтерлейм, хәм жылынам, хәм күш жиям. Бірінші танышу біз есіңде ме? Мен моторлықның нәрсе екенін білмейдім. Етім бір қыз едім. Кинет моторлық денгізіне шумдым. Шатлық денгізінде езе башладым. Сорғайған шешек тірілген кібік, мен де шулай тірілдім. Мен ілекі Кузнецк үйезінде Мишер ауылында елғашта тудым. Менім отам өз ғымірінде 5-6-ғына ауыл көрген. Әмін, оның қызы, Москвада тұрам, Ленинградта болдым, Харьков, Ташкент, Бакуны көрдім. Мен денгізде юздым, Кавказ тауларына міндім. Менім отам өз тілінде керегінше білмеген. Әмін, оның қызы, татаршағына түгіл, рус, немес тілдерінде де сүйешем. Менім отам бүтін ғымырын күтушілікте ғозапта оздырған, өлгенде де сорықлар орасында өлген. Ол бик еш ауырған, лекін біргіне топқарда табипны көрмеген. Әмін, Шулақ Фәхри қызы, қазір өзім табип. Зур тұрмышны шын-шынлап білу, үшлеу шатлығын, еш есі келу тілеген аңлату қиын. Әйе, бірінші танышу біз. Тәртіпсіз язуым үшін ғафу ет еркем. Менім үшін тұрмыш қазір шундай бай, шундай көңілі. Бір-әйбір турында яза башлайым, башқасы білен дәуам етем. Міне қазірде өзім сеңа хат язам, өзім радиодан Шубертнің язылып бітмеген симфониясын тыңлайым. Бұл симфонияда ниндігіне ауазлар жоқ. Ақырын, бик ақырын башланған музыкаль тауышлар юмшақ, яғымлы, күшінулерден башлана, күшейе, тына, тағын көтерілі. Юрек та музыкаға қошылып дебе башлай. Ғафу ет, Искендер, Шубертні тыңла бітірмейше, хатымны дәуам ете алмайм. Жиде ешлік қадірем де, әнкейім шондай матур музыка әсін тыңламайсың деп тұрам. Олым Рафаэль йоқлай, шундай тыныш йоқлай. Рафаэль да сенің кебек ұк, ұшларын яңақ астына қойып йоқлай. Әне ол түшінде нәрсегедір матур етіп елмайды. Қадрия нәрсе ойлайдыр, білмейм. Ол бик ақылы болды. Шулай да бала көңілін аңлап болмай. Әткәйімнік ұзақ қойтмай деп ойлайдыр. Біз Шубертіні үндәшмейше тыңлаймыз. Бұл музыкада сағыну да, ярату-яратмау тауышы да, желді ол да, бар да бар. Рәхәтләнеп тыңлайм әле. Үзәк қалалардан бик ерак орнашқан Әдрәс ауылында Шуберт симфониясы айыруша матур яңғырай. Қатымны дәуам етем. 1923 ел еді. Түрлі шәһәр ауылларда еріп тойдым, тағын Қазанға келдім, Қазанда университет рапфагына оқырға кірдім. Бұл рапфаг ол елларына университет білен бір бинада орнашайды. Рапфагқа барғанда да, қойтқанда да бик еш, шушы урамнар, шушы коридорларда қойшандар китап, дәфтер тұтып Ленин ерген, шул бинада Толстой оқыған, шунда оқырға деп еш Горки қиял қырған, шул бинадан дүнияның отақлы ғалимнәрі шыққан, мен оқитырған бөлмәлерді оларының тауышлары яңғыраған деп ойлана башладым. Қойшағында университетінің оп-оқ колонналарына сүйелейдім. Башымны юғары көтеріп, «Иптәшлер, көресізмі мен нинди бәхетлі? Мен Шулақ Фәхри қызы, Ленин Толстой оқыған юртта оқим» деп қышқырып, бек қоты қышқырасым келейді. Ол елларыны тұрмыш бек бәхетлейді. Мен ирек моторлық күшінгіне хиситтім. Мен өзімні шешекли бақшада көрдім. Бір сынық икмәк білен екі бәрінгі ошадым, 6 сағат дәріс тыңладым, әмі мен шат һәм күләш едім. Мене шул вақытта мен сені ұшыраттым.
Минем яратасым, яраткан кишем белән без нинди бәхетле, безгә шундый рәхәт дип кошышасым килде. Озак вакыт үтмәде, студентлар арасында зур кишегә әзерлек репетицияләре башланды. Ул елларны мин Рабфакның Островский урамындагы Тулай торагында яши идем. Без бер бүлмәдә 5 кыз тордык. Бишебез дә 5 төрле милләттән идек. Элек 17-нче елга кадәр Казан университетының 100 еллык тарихында без бары 5-6 гына татар студенты күрдек. Ә хәзер анда 1000 татар студенты укый. Беренче репетиция студентлар Тулай торагында узды. Анда мин сине күрдем. Бу кем дип сорадык? Ә бер студент артист Искәндәр дип җавап бирде. Яшермим, син безнең күбебезгә ошадың. Хәтта Лиза да нинди шибер, убәсе килә үзен дип әйтте һәм синең яныңа барды. Әйе, син матур идең. Кызлар репетицияләргә сине күрергә йөри иде. Афишада синең фамилияңны күргәч, без актык тиеннәребезне җыеп театрга йөгерә идек. Сөю кешегә шатлык һәм көч бирә. Бу зур кичә өчен мин тормыш турында җыр әзерләдем. Синең йомшак мөнәсәбәтең, зәңгәр күзләрең белән йылмайып карауың миңа көч бирде. Залда мин аңлады, җырны моңланып, шатлык белән җырлап бетердем һәм сәхнә артына качтым. Шул вакыт берәү, сезнең чәчегез нинди йомшак, нәфис, җылы диде. Бу берәү син идең. Мин синең миңа якын булуыңа шатландым, зәңгәр күзләреңә карадым. Концерттан соң танцылар булды, син вальска шакырдың. Танец вакытында син, Галия, сезгә артистка булырга кирәк, сез атаклы җырчы буларсыз. Сезнең җырыгыз бөтен союзга, бөтен җир йөзенә ишетелер. Мин сезнең кара күзләрегезне яратам. Алар ягымлылар. Сезнең күзләрдә мин үземне күрәм. Рөхсәт итсәгез, мин сезне озата барыр идем, дидең. Мин шатлана-шатлана риза булдым. Безгә бик күп күзләр карадылар. Безне озаткан күзләр арасыннан айырмашык күренгәне студент Вәли Сафиуллинның кара күзләре булды. Сафиуллин мине ярата иде. Дөрес, ул үзе моны миңа бер вакытта әйтми иде, киресенчә ул һәр вакыт миннән кача, миңа күренмәскә тырыша иде. Ә мин Сафиуллиннан көлеп йөрдем. Мин бу акыллы студентта кыюлык, батырлык сифатларын күрмәдем. Бу кишне син бик игътибарлы идең. Сүзләрең җылы, тавышың йомшак иде. Син бу кишне күп дахилар һәм аларның әсәрләрендә булган каһарманнар турында сөйләдең. Мин бу кишне сине култыклап барганда нинди бәхет. Мин үземнең киләчәк тормышымны күрәм. Акыллым Искәндәр, мин сине үлгәнче яратырмын. Мин сиңа яхшы иптәш булырмын дип уйладым. Син мине Тулай торакка кадәр озаттың. Таңга кадәр яныңда торырга, синең белән бергә булырга теләдем. Ләкин бик соң инде иртә торасы да бар, бүгенгә җитәр дип китәргә ашыктым. Ә үзем ник киттем дип үкендем. Парадный түбенә җиткәч син елмайып иреннәремә карадың. Син, Галия, син нинди акыллы. Бу онытылмаслы кичәнең дәвам итүен телим дип мине кочагыңа алдың. Бер туктаусыз үбә башладың. Тыштан кирәкме җитәр нишләвең инде дидем. Ә ишемнән бу беренче үбешүнең озагырак дәвам итүен теләдем. Чөнки синең үбүң шул минутта бар нәрсәдән дә өстен иде. Чөнки синең кочагың ана кочагыннан да җылырак иде. Шушындый рәхәт кочактан соң баскычтан ничек менгәнемне, бүлмәгә ничек кергәнемне дә хәтерләмим. Мәхәббәт кешене матур итә. Бүлмәдә мин көзгегә карадым. Гомеремдә беренче тапкыр мин үземнең кыяфәтемне шатмадым. Бүген йөзем шатлыктан матур иде. Мин матур тәрәлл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 ә
иде. Нинидер матурлык бар иде анда. Кинет үземне Галия, буларны бит син Искендер үшін ішлейсің деген фикерді тұттым. Кинет, шолай болсасын, трәлләлә дейдім де, түнгі сағат бірді орынны қалдым, һәм бей башладым. Түнгі сағат екіде бүлмәдәшләрім қайтты. Олар үстелге күз түшіру біләнік, охо, іш зорға кеткен екен дейді. Мин үстелдәге кагазгә Искәндәр, Искәндәрем, Искәндәр шигем дип язганны икән. Әйе, бу кишне мин сине шиктән тыш дәртләнеп ярата башлаганмын. Иптәш кызым Фатима бер немец язучысының шигырь юлларын укыды. Старинная сказка, но вечно останется новая она, и лучше б на свете не родился тот, с кем она сбыться должна.
Шул вақыт мен Гейнаның бұл фикірлеріне қоршы шықтым. Дүріс, мен еш едім әлі. Біз мәхәбәттен қорықмаймыз. Біздің тұйғылар тағында байырлар, матур айырлар. Біз матур етіп, жылы етіп, яратырға үйренірбіз, дейдім мен. Ертегісі күн ял едім. Шуңа көрі бүтінні менім білен бірге Фатимада йоқысыз өткерді. Біз түні бойы сенің турында сөйлештік. Фатиманы ұнытмағансыңдар. Ол аннары да бізге келіп ерді қазір бандюкта инженер болып ішілей. Бірінші мәхәбәт яратқан кішіңні матур етіп көрсәті. Бүтінні мен сенде біргінен ошар сифатта көрмәді. Тек Фатима ғына, яқшы қарағалия, ол сенің жираңа ғына ғашық түгілмә, дейді. Екінші тапқар қойда һәм нешік ұшырашу турында біз сөз қойышмадық, әкөрішесі келейді. Мен ертүк бір кімге де бір нәрседе әйтмәдім һәм орамға шықтым. Қобан көлі бойына кеттім, нек білмейм. Менің бәхетім шындадыр, ол да мені ойлайдыр деп мен терезелерге қорадым, әмі сен көрінмәдің. Бұ күнні дүния яқты, күн жылайды. Қобан көлі көпіріне бардым, онда бік ұзақ басып тұрдым. Узып барушыларының бәрсі іптешіне, көрдің мі құшыны, қәхір сұққан жіңіз, оларының әр бірсі шул. Сен оларға ерік кіне бір, әлекен бір ерге тағыла шақлар дейді де, менен 2-3 адымда тоқтады. Біраз қорап тұрдым. Оннары іптешіне, тілесің ме, валлахи, қазір алып кетем өзін деп мақтана-мақтана сүйешіп кетті. Йоқ-йоқ, мен ғұмірімде де ондай ерлер құлы болмам. Мен біргіне кішіні сүйерге, біргіне кішіні өберге тілейм. Шулай ойланып тұрғанда янымнан ерлі қатынлы бір пар өтті. Эх, кішілер де сон. Баруларына ғына қора, бірсі олдан, екіншісі орттан, ит білен мәші шекелі, ырылдап-мырылдап баралар. Кім біле, бәлкі олар да бірінші ұшырашқанда ғошық болғандардыр. Олар да бәлкі бір-бірсін тезірек көрер үшін ұзын түндеріні сағатқа қора бұздырғандардыр. Ә қазір қорарға шерқаныш. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/aida. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше, встретимся на следующей неделе. Сообласс!